Сондай Қазақстан президенті парламент сенатының депутаттар алдында сөйлеген сөзінде сенат төрағасы лауазымына сайлау үшін Дариға Нұрсұлтанқызы Назарбаеваның кандидатурасын ұсынды. Дариға Нұрсұлтанқызының қоғамдық және саяси қызметтерде жиған тәжірибесі мол. Тек Қазақстанға ғана емес, сондай ақ шетелге де танымал саясаткер. Тұңғыш президент елбасының Қазақстан халқының әл-ауқатын арттыру және тұрғындарға әлеуметтік тұрғыдан көмек көрсету, қолдау, күшейту жөнінде алға қойған ауқымды міндеттерін сапалы заңдармен қамтамасыз ету керек. Сондықтан Дариға Назарбаева осындай жауапты миссияны жүктеп отырмыз, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Осылайша дауыс беру қорытындысы бойынша Дариға Назарбаева парламент сенатының төрағасы болып сайланды. Парламенттің жоғарғы палатасына жаңадан сайланған төраға өзіне зор сенім білдірген мемлекет басшысы мен депутаттарға алғысын айтып, белгіленген міндеттерге қол жеткізу үшін бар білімі мен қабілетін жұмсайтынын жеткізді. Мен қазіргі тарихи сын-сәттегі еліміздің саяси және қоғамдық өміріндегі парламенттің рөлі мен маңызын терең түсінемін. Елбасымыз қоғамды жаңғырту, халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз топтарын қолдау мен қорғауды күшейту бойынша маңызды тапсырмалар берді. Елді дамыту стратегиясы мен қойылған мақсаттарын заңнамалық қамтамасыз ету, бірінші кезекте адамдардың өмірін жақсартуға, Қазақстан мемлекетінің нығайтып, өркендетуге бағытталған. Сізге маған көрсеткен жоғары сеніміңіз үшін тағы да алғысымды білдіріп, өзімнің барлық білімім, қабілетімді алға қойылған мақсаттарға қол жеткізуге жұмсаймын деп сендіремін. Еліміздің саяси сахнасында өзгеріс болып жатқанда Түркістан облысында да жаңалық болды. Рухани Астанаға Нұр Отан партиясының хатшысы Қаныбек Жұмашев келді. Көшбасшы партия хатшысының қатысуымен жиын өтті. Аймақта партия мүшелігіне сайланған азаматтар 300 болса, соның 297-сі қатысты. Күн тәртібіндегі басты мәселе Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиалының төрағасын сайлау. Астанадан ат терлетіп жеткен Қаныбек Бекболатұлы ең алдымен жиылған жұртты Наурыз мерекесімен құттықтап, ізгі тілегін жеткізді. Жиында қызмет Ауысхан Жансейіт Түймебаевты облыстық партияның төрағынан шығарып, Шүкеевті сайлауды ұсынды. Жиылған көпшіліктің бірауыздан мақұлдауымен жергілікті жерде партия төрағасы болып Өмірзақ Шүкеев болды. Партия хатшысы Қаныбек Жұмашев Өмірзақ Шүкеевтің алдағы атқарылар тірліктеріне сәттілік тілеп, Түркістанды түлетуде қажырлы еңбек етуіне тілектестік білдірді.